Шымкенттік 74 тұрғын жаңа баспанаға ие болды. Қоныс тойын тойлаушылардың дені әлеуеті әлжуаз аз қамтылған және толық емес. Сондай көп балалы отбасылар, нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының шарапатын сезінгендер 3 күннен бері тұрғын үй басқармасынан пәтер кілтін алып мәресәре күй кешуде. Жаңа қоныс иелерінің қуанышына біздің түсірілім тобы да куә болып қайтты. Фарида Жүнісова 7 жылдан бері үйге өзегінде тұрыпты. Көп балалы ана 20 жылдан астам уақыт пәтер жалдап келген. 4 баласының ортаншысы мүгедек. Үйге кірген кірістің көп мөлшерін жалдау ақысы мен дәрі-дәрмекке әрең жеткізіп күн өлтіпті. Ал бүгін сол қиындықтың бәрі артта қалды. 2014 жылдан бастап тұрғанмын. Мына Аллаға шүкір, мына 2021-де алып отырмын үйімді. Өте қуаныштымыз. Қуанышымда шек жоқ, біресе сенейін деп, біресе сенбей бір түрлі болып жатыр әлі. Я енді айына төленеді ғой, 12378 теңге ма төлеп тұрады екен. Ал Майра Бекболсынова жалғыз бастана, сауда саттық жасап күнделікті нәпақасын әзер табады. 25 жылдан бері кісі үйін паналап келген келіншек бұл үйдің кезегін 9 жыл күтіпті. Қуанышында шек жоқ, бүгін ол үшін ақ түйенің қарны жарылғанмен пара-пар. Қуаныштан шек жоқ, бүгін келіп алып жатырмын Асар 2 мөлтек ауданынан. Бұған дейін 25 жыл болды квартирада жүрген, ақылы пәтерлерде ше, жалдамалы неде тұрған. Алғысым бар, бірінші Алла, одан кейін өшірден баспана несіне істеп отқан қызметкерлерге үлкен рахмет, Алла разы болсын. Осындай менен кейінде көп балалы жалғыз баспаналарға жұғысты болсын. Айту керек, мемлекеттік бағдарлама арқылы берілген бұл үйлер Асар және Тұран шағынауданынан еңсеттік деген. Арендалық баспанаға қол жеткізгендердің 39-ы әлеуеті әлжуаз, 28-і көпбалалы отбасы, тағы 7 пәтер иесі атана қамқорлығынсыз қалған тұл жетімдер. Жалпы Шымкент қаласы бойынша 45 мыңға жуық бізде кезекте тұр азаматтар. Ол бізде жаңағы мемлекеттік қызметкерлер дейді, бюджеттік қызметкерлер дейді, сол санат бар. Ол бойынша бізде 20 мыңға жуық тұр. Көпбалалы аналар ол жерде бізде 8 мыңға жуық тұр. Және 16 мыңға жуық бізге жаңағы әлеуметтік әлсіз топ бар. И 1800-ге жуық бізде жетімдер бар. Жалпы жыл соңына дейін 976 азаматты сатып алу құқығынсыз арендалық пәтермен қамтамасыз ету көзделген. Соның 682-сі тұрғын үймен қамтылды, қалған 294 пәтер тұрғын үйлердің құрылысы аяқталуына қарай үлестірілетін болады. Ал өткен жылы 1596 азамат жалдамалы баспанамен қамтылған болатын. Миллионды шаһарда баспанаға деген сұраныс қашанда жоғары, қазір тұрғын үй алу тізімінде 44850 азамат кезекте тұр. Гүлсанат Қалмырзақызы, Рулан Рүстемов, Гүлмаржан Молдатос, жаңалықтар.